Ақмола облысы қорған істері жөндегі департаментінің негізгі күшті құрылымы 1939 жылдың 19 қазанында құрылды. Содан бері ерен еңбектің арқасында ел тыныштығын қамтамасыз ететін оғыландарымыздың біраз қатарын дайындауда. В соответствии с указом президента и законом Республики Казахстан о воинской службе статусе военнослужащих в Акмолинской области стартовал осенний призыв граждан на срочную воинскую службу. За осенний период Акмолинскую область, согласно заданиям Министерства обороны, мы должны направить более 900 человек, призывников, воинские части службы государственной охраны, пограничной службы Комитета национальной безопасности Республики Казахстан, вооруженные силы и Национальной гвардии Республики Казахстан. Сегодня на базе областного сборного пункта уже проводится отбор, медицинское освидетельствование граждан. И 13 числа отправляется первая команда пограничной службы. Қазір еліміздің барлық қорған істері жөндегі басқармасында қызу қарбалас өткені. Өткен аптадан бастап 18-27 жас аралығындағы әскери борышын өтемеген жігіттерді қарулы күштер сапына шақыру науқаны жүріп жатыр. Үміткерлер көп, сондықтан қорғаныс министрлігі биыл іріктеуге қойылатын талапты күшейтіп отыр. Ақмола облыстық қорған істері жөндегі департаменті 900-ге жуық сарбазды әскер қатарына жібермекші. В Акмолинской области уклонистов от воинской службы нет. Все рамки, в рамках взаимодействия с департаментом по делам внутренних дел Акмолинской области проводятся разыскные мероприятия, мероприятия призывник оперативно-профилактический. То есть тесное взаимодействие, призывники доставляются своевременно, такого, что уклонистов и нарушения закона, нарушителей закона нет. Ағымдағы жылдың күз айындағы шақырылымынан мыңға жуық сарбаз әскер қатарына жіберілуде. Алдымен олардың бас бөлігі шекара қызметіне, кейін теңіз марфлотына және ұлттық ұлан қатарына жіберіледі. Әскери қызметшілердің жалпы міндеттері мыналар. Қазақстан Республикасының конституциясын, заңдарын қатаң сақтауға және әскери жарғылардың талаптарын орындауға, әскери антқа адал болуға, өз халқына жанқиярлықпен қызмет етуге, Қазақстан Республикасын ерлікпен, қырағылықпен, қасық қаны қалғанша аянбай қорғауға, әскери борышын адал орындауға, әскери қызметтің қиындықтарын табандылықпен өткеруге ант беру. Әскерге шақырушы Қойшыбай Дүстен Қазбекұлы. Бұл жерге мен өзі әскери борышымды өтеуге келіп тұрмын. Осы барлық медициналық тексерулерді өтіп дайымын әскери борышымды өтеуге. Алдағы уақытта өз отанымды қорғауға барынша тырысамын, ақтық демім қалғанша. Әскери қызмет және Қазақстан Республикасын қорғау әр азаматтың парызы мен міндеті. Ал біздің өңірімізден аттанатын сарбаздар саны 900-ге жуық. Әскерге шақыру науқаны 90 айының 30-ына дейін жалғаспақ. Айта кету керек, отан алдындағы борышын өтеуден тек отбасылы болып, бір баланың әкесі атанған, содан кейін жасы 27-тен асқан азаматтар ғана босатылады. Бәрінен бұрын денсаулық жағдайы басты назарда болуы шарт. Будет все нормально. И такой у тебя вариант будет. Поэтому ты годен на сегодняшний день. Үміткер көп, соған сай, іріктеу де қатал. Жігіттер терапевт, көз дәрігері, лор секілді 12 маманның тексеруінен өтеді. Жалпы күзгі науқан кезінде республика бойынша әскерге 16 мыңға жуық жігіт шақырылмақ. Оның алғашқы легі шекара қызметіне алынса, қалғаны ішкі әскер, ұлттық ұлан мен ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты бөлімдерге бөлінеді. Ал біздің өңірімізден аттанатын сарбаздар саны 400 жігіт. Әскерге шақыру науқаны 90 айына дейін жүргізіледі. В данное время мы находимся на областной медицинской комиссии. Цель областной медицинской комиссии – провести дополнительный осмотр ребят, которые призываются в вооруженные силы Республики Казахстан. То есть до этого предварительно наши юноши прошли уже городскую или районную медицинскую комиссию. Для того, чтобы выявить те или иные и определить параметры годности к определенным рядам, то есть родам войск. Ну вот есть разные рода, как понимаете, разные требования. Это включается не только медицинские критерии, это состояние здоровья в целом, но и в частности антропометрические данные, рост, вес, то есть и другие. Но хочется отметить, что в данный призыв мотивационное желание ребят очень хорошее. Многие хотят служить. Конечно, все хотят служить в элитных войсках, элитным войскам.
по мнению молодежи, это аэромобильные войска, погранвойска. Но для этого нужно иметь, конечно, определенное здоровье. Не просто прийти на комиссию, но и подготовиться. Ну, в целом, с каждым годом тенденции положительные. Здоровье ребят, конечно, улучшается. Хотя, безусловно, есть определенные болезни, которые являются ограничением. Это те же болезни цивилизации, болезни опорно-двигательного аппарата, сколиозы. Плоскостопие есть, конечно. Ну, хочется отметить, отрадно, что их достаточно меньше. И ребята с этим, если мы выявили то или иное заболевание, мы, конечно, даем направление для того, чтобы молодой человек оздоровил себя и уже к призыву был абсолютно годным. Особенность областной комиссии в том, что здесь уже более расширенный состав, работают специалисты высокого уровня, в основном это имеющие высшую категорию, ученую степень, то есть для того, чтобы не пропустить молодого человека нездоровым во время для службы вооруженной силы, так как действительно армия требует определенных физических, моральных выносливостей, поэтому мы должны отправить ребят. Как здоровых отправить, так и, собственно говоря, чтобы они через год пришли уже к нам здоровыми. Не было никаких нареканий во время службы, чтобы здоровье не являлось препятствием для выполнения своих воинских обязанностей. Хочется отметить, что областной, я говорил, что состав расширенный, у нас введен в состав областной комиссии, это уже нарколог, врач-фтизиатр дополнительно. Всем ребятам проводится психологическое тестирование. Помимо всего, для ребят, имеющие призываемые в определенные команды, даже проводят исследования на детекторы лжи. То есть это высокие требования для того, чтобы не пропустить. Потому что действительно есть какие-то моменты, на которые сразу молодой человек не может не обратить внимания. Но это очень важно, когда он будет служить. И как он будет выносить нагрузки, те же физические, ну и моральные, конечно, психологические, это имеет значение. В целом, повторяюсь, ребята, настрой у них достаточно боевой, мотивация замечательная, просится служить гораздо больше, конечно, ребят, ну, элитные. Хотя рода войск, у нас очень много родов войск, не только погранслужбы, и, как я сказал, и президентская гвардия много, где ребята могут себя в последующем реализовать. Ел бағамы бекен болу үшін намыспен төзімділікті қатарту өткен отты ұландар отанға дал болу шарт. Әскери борышын өтуге аттанып бара жатқан жас сарбаздардың көзінен жалын есті байқылғандай болды. Мәселен, Мәлік Жүсіпов әскерге шақырылған азаматтардың тізімінде тұр. Қазір тиісті медициналық тексерістен өтіп жатыр. Әскерден оралған соң мемлекеттік күзет қызметіне орналасқысы келеді. Я призывник Жусупов Малика. Прохожу отбор в службу государственной охраны Республики Казахстан. Я считаю, что воинский долг Долг – это обязанность каждого гражданина нашей страны. Только в армии закаляются настоящие мужчины. Әскер қатарында жүріп, олар келісім шарт бойынша өз борышын өтеген бөлімде қалуларын әбден болады. Осы жылы үкімет тарапынан әскери қызметшілерге біраз жеңілдіктерінде қарастырылғаны белгілі. Алдағы уақытта 60 мың әскери қызметші баспанамен қамтылады деген үкімет тарапы. Болашақ отан қорғаушылардың психологиялық жағдайын бақылайтын сала мамандарына көрінгендері жөн. Егер де денсаулық әскери борышын өтеуге жарамсыз болса, әскер қатарынан шеттетіледі. Ал әскерден алшақтап тиіп қашып жүрген азаматтарға 5 айлық көрсеткіш, ал егерде мүлдем келмеген азаматтарға 2 миллион көлемінде үкімет тарапынан айыппұл салынатын болады. Зерендаудан қорғаныс жөніндегі әскери есепте тұрған шақырушыларды облыстық медициналық комиссияға келіп өтіп жатыр. Бүгін 15-20 шақты адам келді. Бәрі денсаулық жағынан жарамды. Бірінші, екінші командамен алла жазса әскери борыштарын атауға аттандырамыз. Келмей жүрген шақырушыларды аудандық ішкі істер қорғаныс ішкі істерінен участковый инспекторлар өздерінің округтары бойынша іздестіру жұмыстарын ұйымдастырып жатыр. Но участок деген ОПМ басталды. Сол бойынша бүгін жаңа екі шақырушыны әкелді Симферополь округынан. Енді мына келмегендерге әкімшілік хаттама толтырылады. Одан кейін басқа жолдар болса сот жөнінде арман қарай айыппұл салынады. Әскери борышын атқаруға жалтарған азаматтарды. Әскер жауынгердің түр әлпетіме, дене бітіміне мән бермейді. Ішкі рухтың бекемдігіне, ұлттық санаға, патриоттық сезімнің оянуына мән береді. Еркін елде өскен ұрпақтың рухы әрдайым биік болуы тиіс. Жастары жалын жүректі өршіл намысты болса, ол елдің еңсесі де биік болары сөзсіз. Өршіл намысшыл, жас отаншыл, азамат тәрбиелесек, нұр үстіне нұр.